тазы иттерге жасалып отырған жақсылықтың артында не тұр қарағанды облысының зоо қорғаушылары осылайша текті иттерді саудалап отырған ақтас тұрғынының әрекетінен наразы мәселенің мән жайын келесі сюжеттен біле александр котельяның үйіне ескертусіз келген еріктілер зәрезап болды сөмкенің ішінде екі кішкентай күшік жатты олардың біреуінің аузы мен аяғы сыммен байланған Есінің айтуынша ит қауып болады. ал оларды Павладарға, тасымалдау үшін автовокзалға апару керек болғандықтан дейді мыс сондай ақ үй жануарларын қорғаушыларды иттердің тұрған жерінің тарлығы мен балшықтан тазаланбағаны ашуландырды я считаю что он Құша ол бұл жануарларды ақша табу үшін өсіреді сондай ақ күшіктерді сатады оған ақша алатыны белгілі мен келісемін иттер арық емес ол оларды тамақтандырады бірақ ұстау шарттары жоқ иттер қоян торларында жатыр иттерге арналған орын немесе ферма жартылай қараусыз қалған саяжай гараж қоғамында орналасқан ақтас тұрғындары тазылардың бүкіл ауыл бойынша еркін жүргендіктерін айтады көшеде серуендеп жүрген иттерді біз де таптық көршілер иттердің шашып тастаған сүйектері мен қоқыстарын үнемі жинап отыруға мәжбүр егер сіз ит асырасаңыз асыраңыз олар далада қараусыз жүрмей таза торда не үйшікте жатулары керек қазір жататын жерлері қиырап сынған еш тазалық сақталмаған күні бойы үріп мазасызданады мен өзім кейде көшеде жүруге қорқам. бұлар қау балуы мүмкін Есінің өзі бұл иттерге арналған баспана тазы фермасы емес деп сендірет. Керсінше ұлттық ит тұқымын құтқарғысы келеді екен я занимаюсь для себя я люблю эту породу мен бұл иттерді өзім үшін ұстаймын бұл тұқымды жақсы көремін мен не ұйымдастырдым мен иттерді ұстаймын еріктілер маған мүгедек елге қажет болмай қалған ауру иттерді әкеледі мен оларды қабылдап емдеймін мен заңдастыру рәсімдеу туралы алайда биыл іске аспайтын шаруа мұнда 15 ересек тазы және 25 күшік бар дейді александр ол ешбір итті зарарсыздандырмайды қоян торларындағылар карантинде отырғандар басқаларға ауыру жұқтырмас үшін ер адамның айтуынша көпшілігінде құжаттар вакцинациялар бар ол иттерді көрмелерге аппарат олармен бірге аң аулайды күн сайын олар үшін 4000 мың теңгеге сорпа жиынтық сатып алады оларға айлығымды аямай жұмсаймын деп ағына жарылды адамдар оған кейде иттердің тамағына кеп тұрады иттер шынымен арық емес екендіктерін еріктілер де атап өтті алайда полицейлер александрға екі әкімшілік іс қозғады жануарларға қатыгездік көрсеткені және үй жануарларын ұстау мен серуендету талаптарын бұзғаны үшін жалпы қырық алты мың теңгеге айыппұл салынды және ол бұдан былай иттердің қараусыз жүрмеуін қамтамасыз етуге уәде етті дидар қалқатайқызы ирина ненашева данил заславский бесінші арна